Ay, venga, aquí, Mariquita. Benim olacağım tavrımda
жақсы ұстаздармен ұштастыра білуге үлкен септігін тигізді. Кезінде мен анама дәріс берген ұлағатты ұстазымыз Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Марат Ошағайұлы Әйтімов деген кісіге дәріс алдым. Кезінде мен анама сабақ бер, маған сабақ бер дегенде ол кісі қалжыңдап айтып жатып, отбасылық дәрігер айболит деген бар ғой, сол секілді сіздердің отбасылық бағдарлама сабақ беретін ұстазыңыз болып қалыптасты деп әзілдеп жатып, ата анам әлі күнге дейін менің әлі бір аяқ алысыма тақым қысып уайымдап отырады. Қазіргі таңда көрсетіп жатады, қолдай білгенше әрдайым қолдауға дайынмын, әрдайым. Жалпы осы тұста өзімнің бір кішігірім ойымды айтып өтсем рұқсат болса, қазіргі таңда бір шамамен бір жылдай бұрын ба, басқа мемлекетте концерттің алдында сұхбат беріп отырған кезде айтқан болатынмын, қазіргі таңда ақпараттық поле өнер адамдарының, спортшылардың және басқа сынды мамандардың аттарымен толып қалған, олардың өмірі жайлы ақпараттар көп, олардың құрметті, ардақты, ұлағатты ұстаздар қауымы, ардақты бауырлар, інілер, қарындастар, достар, өздеріңіздің шырайлы нұрлы жүздеріңізді көріп қауышып, жүзбе жүз сіздерге сұхбат беруге алдарыңызға келіп қалатын деген арман жоқ, шақырғандарыңызға көптеген рахмет. Кеңес берер едіңіз дегенде, мына Абай жолын мейлінше қолдан келгенше таныстыруға тырысып жүремін. Неге десеңіз, қазақтың бар рухани байлығы, қазақтың бар тілінің мүмкіндігі
осы абай жолында көрсетілген әдемі.